Шахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Йеменнің оңтүстік шығысында қос бірдей бомба жарылды. Лаңкестік әрекеттің салдарынан 7 сарбаз қаза тапты. Тағы 8 адам жарақат алды. Сайюн қаласындағы әскери базаға кірер қақпаның жанында жарылғыш заттар орнатылған 2 көлік дөңгелегі көкке ұшқан. Бұдан басқа жауынгерлер өздерін жарғалы келе жатқан 2 жанкештінің көзін жойды. Қан төгістерді Аль-Қайдамен байланысы бар Ансар Аш-Шария лаңкестік тобы жасаған мойындап отыр.